Сәлем, достар, сіздермен бірге мен Сырым KZ. Иә, мен Майнкрафт түсірмеймін дегенге қателесіппін. Мен жанымда Аян KZ, ол қазір шығады. В общем, оныкі кірмей жатыр. Аян KZге де тіркеле кетіңіздер. Ол менің көршім және досым. Біз мына бір ауыл тауып алдық. Зомби бар жер, иә? Иә, Аян басқа жақта, ол енді келеді. Зомби қарыш. Қалаға кетіп қалды ме? Иә, қалаға кетті. Қазір келеді. Қазір мен келме. Мына малда. Ары қарай былай. Мына подписчиктер бастайды. Достар, сұратыңыздар. Келді ме? Мына Аян қаладан келе жатыр, оны қазір көреміз. Қайдан? Әне. Чё-то мен қалада не істедім? Паутин. Чё там? Мына өрмекші екен ғой паутинаны істеп жүрген. Е? Өрмекшіні өлтіріп тасташы. Достар, мен Free Fire адамым. Free Fire ойнап жүрсеңіздер, жаңа адам шықты. Мен ФФ ойнаймын деп вообще видеоны ұмытып кеттім. Сол үшін кешіріңіздер. Достар, ФФ ойнамаңдар, ол харам. Қазір харам болып кетті. Мен жай осыны Майнкрафттан тауып алғам. Анау не деп? Ана адам көшіретін тауып алдым, иә? Иә, осыны. Тұрар, осымен жүрдім ғой мен. Осы өзіне ұнаған соң алғанда? Иә, достар. Мен мына бір Сырымға көмектесіп жіберейік, иә? Мына бір ауылдар надоел. Надоел сұрады ғой. Достар, ертең қандай Роблокста видео баста десеңдер, бастаймыз ғой, иә? Иә. Бастаймын десе, бастаймыз ғой. Өздерің білесіңдер. 15%. Уже ФФ-дан. Ну что, зомби жүрші? Сен зомбиді өлтірші. Қане? Әне зомбиді. Мына жақ аппақ қар. Тәрі қойшы, жынға тиме. Мына зомби тәрікке өледі ғой. На. Міне ғой, өліп жатыр ғой. Болды. Мына ауылдан кетейікші басқа жаққа. Менің артымнан жүрші. Сен қайдасың? Менікі бақ болды. Соқыр. Бұдан өзімізге бір үй алайықшы. Басқалар бомбамен жарып тастайық. Ау. Өзің білші. Қане. Мына жүні жоқ үй түсті. Мына кішкентай үйлерді мен. Кішкентай үйлер мына үйді алайықшы. Мына үйді. Мыналар партлатып жүр. Мына үйді аламыз е. Давай ма? Достар, мына үйде зомби апокалипс болып жатыр. Иә? Мына жақта деші. Иә. Зомби деген қаптап тұр. Достар, біз басқа үй таптық, мына үйді. Да үй білесің ба? Соның ішінде, соның ішін көріп оттаймыз. Достар, менің қасыма келші. Маған көмектесер. Осы үйді жасаймыз. Сырамын. Давай осы үйге ана метеорит қойғандай күшті қылып тастайық. Сырым. Бересің. Достар, біз жөтеліп жатырмыз. Сіздер ауырып. Иә? Бәрі видео түсіріп жатыр. Мына үйді бұзайын ба? Мына үй менің үйім болады. Мына үйді бұзба, мен кірген. Маған көмектесіп қалшы. Менің үйім мына ғой, мына үй. Нені? Ой, қызым! Жоқ. Міне, Сырым. Көз су болды жай. Ой, көз. Көзім су болды. Көзімнің ішінен. Соған жыламасың ба, қарасай? Қарасай. Мына жақта сен жасап қойыптың, иә? Ай, көзім. Астында кровать, соның астында не жатыр ғой? Давай. Күте, сен үйіңде жасауға көмектесемін. Сен маған жасауға көмектесші бірінші. Мә, Менің Қиын ғой. Сенікінен қиын. Неге жасауға көмектес маған? Сырым, маған жасауға көмектесші. Менің үйім қиын. Өтірік. Жүрші. Сен Ол үйде екеуміз тұрамыз ба не? Кішкентай үйде? Үлкен үйде? Мына үйде, мына үйде. Мен үстінде тұрмын ғой, иә? Қара. Қай? Анау, анау, Мынау ма? анау, иә, мынау. Ой, ол үйде өзің тұра бер, менің үйім ол. Соған көмектесші маған. Робот болып жатырсыңшы. Маған көмектесші, жаттарым ғой. Жыныма тимеші. Мен өзімнің үйімді жасау. Айтпасам, мынаның бәрін алып тастайық. Сұрам, өзімізге басқа зат істейік, иә? Ішінде. Давай ма? Иә. Айтпаса, мынау үй бүйтіп мына жасайық. Бір қой кіріп алады да. Ағаш. Төрт планшет. Үш планшет әлі болмады. Кетші. Сен мынау қойды сұратып жүресің. Қайтып. Мен бір нәрсе жасап жатырмын, оны өлтіріп тасташы. Бір нәрсе жасап жатырмын, кетпейді да ғой, иә? Қойдар деген басқаша, басқа шығып кетті ғой, иә? Иә. Мына жақта мында істейсің. Мындай бар еді ғой. Иә. Анау. Не бар еді ғой мынау? Мынау. Мындай заттарын істеп шығы. Сырым, мына заттарын істеп шығы. Қай? Мына заттарын істеп шығы. Иә. Мына заттарын істеп шығы. Мына сұратып жіберді. Ой, сендер шығарар еді екен. Ой, шын. Әкем сыртқа шығып кетті. Қайтадан кіретін болар қой. Ой, әкең шығып кетті ма? Сыртқа шығып кетті. Ойнамаймын. Ойнамайсың? Аян кез ол ойнамай қалды. Мен достар, мен ойнамай қалдым. Менікі радио болып қалды, иә? Ал менікі де қазір бітеді. Мен өтірік алдым, мен өшіріп қойдым. Достар, мен өтіріп қойдым. Достарға өтірік айтпасаң. Достар, сырымда қанша планшет десеңдер? Ода 4 планшет, иә? 13. 13 планшет. Менде әлі 4 планшеттен қалды. 4 планшетім әлі бітпеді. Не бітпеді? Достар, сырым менің үйімді жасайын дейді. Қайтадан кірдім. Ой, қайтадан кірді Аян кез. Достар, менің үйімді кім жасайды? Достар, комментарийға жазсаңдаршы. Анау не? Менің атымды қалай өзгертеді? Айтып кетіңдер. Қайтадан мені басқа жақтан тіретті. Қай жақтан? Өзім тауып аламын мен. Адастым дей бер. Бер. Адастым дей бер. Тоқташы, тиіспеші. Тиіспеші. Тиіспеші деймін. Қазір мен сені тауып. Ана аян кешті қуа береді. Адасып. Кел енді бір нәрсе қылып. Маған қарай кел. Өзім барамын қая. Мен шыққанды көрдім ба? А, міне ғой, мына жақта ғой, иә? Сен мына жақтан жүрдің да, мына жақпен кетіп қалдың. Өзің тап жаттап алатын кезің болды. А, таптым, міне, таптым. Ауыл деймін. Ауыл таптым. Ауылды таптым. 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 Енді тапты ғана. Достар, мен енді таптым. Сырымның үйі қиын емес, менің үйім қиын ғой. Шығарды. Қайтадан шығарды. Қайттан табамын ба? Иә. Енді жасай куда я? Әкеңе айтсайшы, тез-тез кетпесін деп. Кеткенінің кесірінен ойнамай отырмын десеңші. О, енді жасай. Уже 10 минут өтіп кеткен ғой. Сенде қанша процент сенде? Әлі менде 12 шықты. 12. Менде әлі 4%, әлі 3% жоқ. Сендерде дәу зарядка бар ма? Зарядка? Дәу Бар ғой. зарядка. Ана жақта ғой, әкемде. Бар да қашып алып кел. Мына қайтадан табасың? Аян енді ойнап жатыр. Мына Аян кезекте бірдеңе екен, е? Міне мен мына жақтан таптым я. Табу, оңай ғой маған. Ой, маған астылар сөйтіп. Саған енді оңай ғой саған. Мен жаттап алдым. Келсеңші ауылға. Қай жақта? Мына жақта ма? Мына жақта ма? Ұмыттым ауылды. Ұмыттым ауылды. Ұмыттым дей бер. Тауып бердің. Тоқта бер. Сен бағана былай жүрдің ғой, есіңнен шығып кетті ба? Ай, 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 ой. Достар, мен қайта кірдім. Мынанікі шығып кіреді. Қайдасың? Шығып жатыр, кіреді. Ой, ана шықты, шері. Я менің үйімді жасауға көмектесіңдер. Достар, менің үйімді кім жасап береді? Уже 12 минут өтіп кеткен. Үйді бастамай қойсын, жасасын. Достар, сау болыңыздар. Келесі жолы видеоның жалғасын күтіңіздер. Қош, сау болыңыздар.